Қазақ елі. Қалайсыздар, жақсысыздар ма? Бүгін кезекті балық. Ал бүгін Сасатта Асеке. Че там, Сәке? Ой, ой, бүгін Сәке за рулем ғой. Балыққа шықтық. Бұйырғанын көрейік, Құдай қаласа. Иә. Біраздан бері шықпай едік. Бүгін енді тау жаққа барадық. Тау жақта балық аулау еді. Бүгін қара тау жаққа барып балық аулаймыз. Көреміз бұйырған, Құдай қаласа. Ал Асеке. Керемет ойдағыдай. Ой, жақсы ма? Бұйырған қашпайды, оған жетпейді. Бұйырған көреміз, жігіттер. Жол болсын. Жол болсын, Ақжол. Иә. Бүгін Сәкең за рулем. Біздің көк тайқыра бұзылып қалды. Енді осылай жеңіл машинамен барады. Құдай қаласа, әзір бір сағат жол бар. Судың басына жеткен соң хабарласамыз, жігіттер. Ал қазан ауыз жоғары. Ал мынау алдымызда тау тұр, қара тау. Ал сол жағымызда көл. Мынау тұр. Сол көлге жетіп алайық, Құдай қаласа. Мына машинамен барадық. Жеңіл машинамен. Шолтандап. Сол жігіттер, судың басына жетіп алайық, сосын хабарласамыз. Келдік судың жағасына. Таудың етегі, таудан келген су, мына жерде ойда, ал қырлар тұр. Че там, Сәке? Машинаны жоғары қоясың ба? Базамызды құрайық, қайықты кәштайық, жемдейік, ертең кешке дейін осы арада боламыз. Сол бұйырған көрейік. Жігіттер, уақыт жоқ. Дайындалайық. Қайық дайындап жатырық. Азекен жем дайындап жатыр. Ана жерде бір точкамызды жемдейміз. Сонымен күтеміз ертеңге дейін. Ал жігіттер, бұйырған түседі енді. Бұйырған қашпайды. Қанша жемдесең де, не қылсаң да бұйырмаса түспейді. Иә, Асеке. Асеке бір жем. Бір шелек корм. Мына шелек корм дайындап қойды. Мынада корм Дунаев және базовый және Карпро. Карпро. Микс. Бүгін неге аулаймыз, Асеке? Бүгін бойлы, поп-ап, тигровый орех бәрін көреміз. Құдай қаласа, жүгеріні те көреміз. Бүгін бар өнеріміз салайық енді, Асеке. Қайық дайын. Жем тыңқиып тұр. Енді жемдейік. Жоқ, жоқ. Керек жоқ. Енді жемдейміз, Құдай қаласа. Жем дайын ғой? Дайын. Корм дайын. Болды, кеттік. Жігіттер, қолдан маркер жасаймыз. Міне, баклажканың жартысын толтырып алдық. Бізде қазір енді маркер жоқ. Енді маркер деген біз жем деген жерді белгілеп кетеміз. Осы баклажканың жартылай суы толтырамыз. Мынаған қазір жіп байлаймыз да, астына тас байлап, сорға белгілеп кетеміз. Сонда бостан тұрады. Ориентирмен біліп тұрамыз қай жерде жем дегенбіз. Жем деген жерге осы маркерді қойып кетеміз. Қармақты сол маркердің тұсына лақтырамыз. Мынау енді біздің маркеріміз. Жағадан 50 метр, 60 метр жер. Өткенде жігіттер осы арадан жақсы тапты. Ал енді осының тұсын кормить етеміз. Жемдейміз. Лақтыр. Дәл тақамай ақ қой, ары. Бір 10 метр. Былай қарай да лақтыр, мен жаққа қарай. Бір радиус 10 метр жерді лақтырамыз. Болды, болды, лақтыр. Мына қайықтың түбіне лақтыршы. Дәл алдыңнан. Міне, осы жерді жемдейміз. Анау біздің маркер. Баклажкаға түбіне тас байладық та белгілеп қойдық. Енді осы жерді, осы айналаны жемдейміз. Көп болып кетсе қалдыра сал. Лақтыра бер, лақтыр. Бәрін жемдедік. Жігіттер, сазан аулайтын болсаңдар жемдеуге ерінбеңдер. Ерінбеу керек, иә. Сосын аздан кеш шейін баратын болсаңдар, ол өгізе Сазан түспесе, оған еш ренжімей ақ қойыңдар. О сазанды 2 күндеп, 3 күндеп күтетін балық өзі. Егер де сазан аз болатын болса, бұйырған бір күнде аласыңдар. Бүгін енді таудың етегіндеміз. Бұйырған көреміз осы арадан. Жемдейтін жемдедік, бәрін дайындалып отырық. Анараға базамызды құрамыз. Құдай қаласа кешке таяу бізге тағы бір машина келу керек. Достарымыз. Достарымыз келсе, олар келем дегенше біз орындарды дайындап, жемдеп, сазан түсіп тұратындай жер дайындап қоюымыз керек. Заказбен. Сол жігіттер, қайық болмаса да ол проблема емес. Жағадан да барынша лақтырғанша лақтырып, сол бір жерде жемдесеңіздер, сол жерге. Енді бір күн ночевкамен баратын болсаңыздар, күндіз кормить етіп қойсаңдар, ертең азында результатын көретін боласыңдар. Сол, қазір түскі ас таяп қалды. Мына жақта Сәкең төбеде жоғарыда базаны құрып жатыр. Арада төбе жоғарыда биік. Мына жер ой. Сол базамызды биікке құрамыз. Палаткамызды, кухнямызды. Иә, балық түсіп жатса хабарласамыз жігіттер. Жігіттер, бүгін аулайтын неміз флет. Төбесіне кормушка тұрады, астында волос, оснастка. Мынау ұш тұр, ұшта волос. Бұл волосқа тонущий бір бойлы саламыз, жартысын. Және пуап-пуап плавающий саламыз. Несін ай. Мынаның жартысын, мынаның жартысын салатын боламыз. Сонымен күтеміз балықты. Сазан үлкендер өзі күту керек. Күтетін балық. Енді бір барып 5-6 келі бір сазан ұстасаңыз да сіздің балығыңызды ақтайды. Міне, олайынан болады. Жартысы тонущий, жартысы плавающий, сонда кішкене ғана көтеріліп тұратын болады. Сол, осыны саламыз. Мына тонущийді кішкене кішірейтейін. Осымен аулаймыз бүгін жігіттер. Мынаған бағана дайындаған жемімізді саламыз. Карповый қармақтың бәрін дайындап қойдық. Мынау флет, төбесіне жем, астында волос. Волоста тонущий мен жартысы пуап-пуап плавающий. Осыны оснастка лақтырамыз. Анау тұр маркеріміз, баклажка тұрған жер. Ана етекте қоқыстар жатыр. Қайтарда жинап кетерміз. Ал бісміллә, көрейік енді. Қап сазан, қап. Үлкен сазан. Карпыйдың бір жақсы қалаған жеріне жеткізесің да, көздеген жеріне. Оп, бісміллә. Сәл берігірек тартайын. Болды. Мынау қармағым дайын. Ал енді үлкен сазан түссін. Катушка 9-ымдық кәйді. Сап 3-9 кәйді. Жүрек жалғау. Жүрек жалғау. А шашлык әлі не істеген жоқ қой, мынау бауыр ма? Бұл жүрек жалғау. Жүрек жалғау. Қалай Ескентай? Қармақтарды салып қойдық. Қармақтан төменде тұр. Өзіміз жоғарыда отырып, суға қарап, әдемі. Жүрек жалғалайық. Қазір түскі астың кезі. Түстен кейін менюда не бүгін, Сәке? Бұйырған көреш достар. Шашлык бар екенін точно білемін, Артюр. Балық ұстап алсақ, балық қуырамыз. Азында балықтың сорпасын ішеміз. Түсте қуырдақ, сонымен қайтамыз кешке. Құдай қаласа. Свежий сазан. Бұл өкпе бауыр, жүрек жалғау. Ал. Өкпе бауыр, жүрек жалғау. Ас берсін жігіттер. Коламен. Жүрек жалғау. Мені өлтіріп сепсінші. Жұмсақ болды ба? Тандырынан да свежий күн. Жарайды жігіттер. Тамағымызды ішіп алайық. Не болды? Босап кетті ғой несі? Бар ма? Бар, бар, бар. Мына түш, түш, түш. Фонарь түш, фонарь түсіріңдерші. Не, түсіріп жатыр. Фонарь түсіріңдер. Бар, бар, бар. Бар, бар, бар. О. Ой, кішкентай ау. Мынау неме? Махука. Е? Бойлы. Ей, енді нормально ғой. Үстінде бір лесік тұр ма? Жатыр, е. Ей, алғашқы сазан. Кәні? Ей, тамаша. Айдос бауырым. Неге түсті? Бойлы? Айдос? Бойлыға түсті, е. Қандай бойлыға түсті? Клубника. Клубника. Тамаша. Бірінші сазан бар? Бірінші сазан бар. Сазаннан жоғары. Айдос, парла. Жаңағы сазан бізде бойлыға, дипқа неге батырып, осындай клубникаға, және астындағысы не ғой деймін, е? Чисто Поп. Жоқ, чисто поп. Чисто поп. Осыған түсті, жігіттер. Ал, Айдос, таши. Бері қарай, сазан, сазан. Жай, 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 жай. Ей, әдемі. Мынау енді ірілеу. 800 грамм. Мына бір келіге той, мына бір келіге бар. Қазан ауыз жоғары, шербекқа түсті. Әдемі. Шылаушынға түсті, шылаушын. Шылаушын. Епс. Аппақ сазан. Ой, ой, ерінің ұшында ғана тұр екен. Нарзай. Нарзай шай ала Ұшында ғана тұр ғой. Классика. Қане, не қане? Ал жігіттер, бағанадан бері түсіп жатыр. Видео түсіре алмай жатырық. Енді 5-6 сазан бар әзірге. Ал жігіттер, енді Самат құрдасым келді. Ассалаумағалейкум. Ал құрдас. Сколько лет, сколько лет. Біраз ол Сезон балыққа шығып. открыт дей берейік, иә? Оп. Кәдімгідей құрдасым. Жетегін беріп жалғанның, қалаға жедел жетіппіз. Артынан жүріп арманның, ауылдан шығып кетіппіз. Арайын төгіп аспаным, араласам да жер жерді, ат озған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Арайын төгіп аспаным, араласам да жер жерді, ат озған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Естеліктерден табылмайсың ба, тағырлайсың ба, ең сұлу гүлі тәңірдің. Сен мені мүлдем сағынбайсың ба, сағынбайсың ба, мен сені қатты сағындым. Тұрады өмір жаңылыстардан, жалыныштардан, сезім ғой бізді алып ұштырған, сағыныстырған. Қауырсын қанатыңнан мен үшін жаратылған сен едің. Бір ғұмыр бір өмірмен жұп-жұмыр жүрегіммен мен сүйемін. Екеуміз, екеуміз неге сонша махаббатқа бөтенбіз? Жүрегінің тыңдамайтын ақылын, жер бетінің ақымағы екенбіз. Махаббатты кінәлаймыз бекерміз. Екеуміз, екеуміз неге сонша махаббатқа бөтенбіз? Жүрегіңнің тыңдамайтын ақылын, жер бетінің ақымағы екенбіз. Махаббатты кінәлаймыз бекерміз. О, о, трофей! Karıştırmayı екен, Ey, құрдастың. Урмаш. Құрдас, сазаннан шет аштың ба? Жоқ, әзірге ашқан жоқ қой. Менің қармағыммен уже 2 балық шығарып тастадық былтыр. О. Жоқ, жаңа иә, Айдос шығады. Айдос шығады, жаңа Асхат та шығады ба? Асхат та шығады. Мына закидушки қауып тұр енді мына. Бір сазан қауып тұр екен, шарик ішкен. Апс, міне. Бір келі, бір келіден асады екен. Ей, асады екен мына жей. О! Мына бойлыға түсті шоколадный. Астына клубникасы бар, мынау қармаққа. Ана азына 2 келідей түсті, оны адиктер, олар қайтып кетті. Олар соларға беріп жібердік. Кетті. Қалған балықтар қайда? Майдалау олар. Олар майдалау, иә. Өйтіп тұр ма не? А? Әне, сазандардың бәрі тұр, ә? О, Сакеннің ухасы сазандармен. Балық деген мазаламайды, рахат. Керемет демалыс отыр жігіттер. Ол біздің екінші Шардара. Қызылорда облысының таудың етегінде. Жігіттер, осымен бүгін балық бітті. Рома, неше балық шығардың? Мынаның бәрін Рома шығарды ғой. Рома қатты аулады. Бүгінгі сазандар Ромадан бір үйрену келіге керек. таяу сондай размерлері қатты трофей түспеді. Ең үлкені 2 келідей түсті, оны Айдос алды. Әдемі демалыс. Балық қалай болды? Ей, құрдас. Балық мощный, міне. Как всегда жандырды. Бұйырған осы. Сәкең өлең айтса, сазандар түсе берді ғой. Бұйырған келсе Түспеген сазандарды өлең айтып шақырып алдық. Біраз видео түспей қалды. Бұйырған осы жігіттер, кеше келдік. Бүгін қайтып бара жатырмыз. Сол жігіттер, келесі кездескенше сау саламат болыңдар.